Мен енді мана осы тойды бастағанда әкеміздің 76 жасына лайық басқардым. Енді тойдың жартысы ортасынан ауды, енді 40 жасқа қарай өтеміз. Bir қошеметтеп қойыңыздар, 40 жас той құтты болсын. Жақсы көрем шаттанып бір тұрғанды, жақсы көрем сөзбенен ұрғанды. 40 жастың тамадасын шақырамыз, Маңғыстаудың мақтанышы Ержанды. Ержан! Ержан Шықпаев! Ержан Шықпаев! Молодцы! Штибиди доп, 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 yes, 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 штип, штибиди дип, штибиди дабуды, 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 дабу, yes, yes, yes. Бұл Ержан деген бала, бұл өнердегі Нұрболаттың бауыры. Бұрын бізден үйренетін еді. Қазір осылардан үйренетін болдық. Қысқасын айтқанда, мен мана әкеміздің жасына лайық тойдың бастамасын осы үлкен кісілердің көңілін аулайық деп азғана тізгіндедім. Енді өнердегі ініміз Ержан Шықпаев, қошеметтеп қоямыз, кеттік. Ал енді құрметті, менің даусым. Мен даусым низкий ма, қандай? Мен жаңа пишалқы шықтамадамын ғой, бірдеңе берің маған. Ал енді құрметті той қонақтары, құрметті Шегем ауылы әкеміздің 76 жасы құтты болсын деген тілек айтамыз. 76 деген бұлай қалай айтсаң болады? Бір тойлайын десең бір түсті, тойламайын десең де бір түсті ғой бұлай қарағанда, бір 80 жас тойлағанды көрдім, 76 деген енді, бірақ дей тұрғанмен де қазақ айтады ғой, сабақ дейіні сәтімен дейді. Әкеміздің 76 жасы құтты болсын деп, барыша өнерпаздар, құрдастар, бір қол соғып қойып болатын шығар, Рахмет. 76 жастың тамадысы демалысқа шықты, құрметті ағайындар. Еңбек демалысына шықты. Сондықтан менің туған нағашым Әли ауылы Балта палуанның ұрпағы Нүркен Накуп ағамызға бір қол соғып қоюға болатын шығар. Рахмет. Нүркен нағашым бұл екеуі... Нүрке? Екеуіңіз бірге жүрдіңдер о кезінде, Нүркенмен бірге жүрген кезінде ішке не қылған, ойбайға, соны айтып olmayды екен ғой, қажық о кешіріңіз, оны айтып olmayды. Бірақ енді дей тұрғанмен де әлі күнге дейін араласып келе жатыр. Сондықтан бүгін Нұрболаттың 40 жасы ғой, Нүреке ортаға келіңізші, Нүреке. Рахмет. Осы міне Opel'дің кредитінен құтылып жаңа костюм алдық, құрметті ағайындар, 40 жасқа. Сондықтан Opel'де бір жүрсе бір жүрмей қалады. Сондықтан 40 жас құтты болсын, Нүреке. 40 деген бір түссе енді. 40 дегенде баяғыда естеріңде ма? Бір қалай айтсам ат, бір кредиті жоқ адамдар тойлайтын еді ғой 40 жаста. Қойы көп адамдар. Бәрімізде кредит бар, бірақ 40 жас тойлаймыз да. Бірақ 40 жасты кімге сенеміз? Халыққа сенеміз, солай ма? Сондықтан халықтың көңілі үшін 40 жас yaşап жатқан Нүрекеңе бір қол соғып қоюға жатыр. 40 жас құтты болсын. Нүреке. Рахмет. Мына отырған құрдастарыңның өнерпаздардың ішінде бір сұрақ бар саған. Мирас ресторанына 40 жас жасап жатсың. Ресторанды нешеден алды деген сұрақ бар. Тегін солай ма? Әй, Бауыржан нағашына онда шықпайды ау. Ең болмаса 800-ден бері деген шығар. Ең болмаса адам басына 800-ден бері деген шығар. 8.000-нан, ойбай қасқа. Сондықтан Нүреке 40 жас құтты болсын. Бүгін енді 40-қа толып жатырмыз. 40 деген бір жақсы жас қой, Шошаңдайын десең бір түсті, шошаңдамайын десең тағы бір түсті. Сондықтан 40 жаста, Нүрекеңнің 40 жасында ер азаматпыз ғой. Бір көкпар тартайын тұрмыз, құрметті ағайындар. Ал кім шабандасы болады, кім ат болады, өздерің келісіп алыңдар. Камераны ал ортадан. Кішкентай баланы алайық, кішкентай баланы алайық. Ал камераны. Құрдастарға қол соғып қояйық. Құрметті тамада жылыс, одан да басқа бір. Жоқ, басқа ойын жоқ. Осы ойын арнайы сіздер үшін дайындалған ойын. Ешқандай қиындығы жоқ.
Қорықпаш, ешқандай қорқыныш жоқ. Болды, қорықпасаңыз болды. Нұрболат шүшік тұсындар ғой, солай ма? Кел. Так, Нұрболат шығатын жігіттер жоқ па сонда? Нұрболат шығатын жігіттер жоқ па? Кел, міне. Бар ғой қазақтың нарсылған азаматтар. Кел, брат. Оп-оңай. Міне. Так, өнерпаздар бастайды бірінші. Соткілеріңді қойып алыңдар. 5 теңге бар ғой орында, я? Так. Оп-оңай. Қорықпаңыздар. Так, кім ат? Тимур, сен бат? Айғыр. Ат болғанда да айғыр. Так, атыңа мін. Ұстама. Тимурға ол балалар жегілдеуі Нұрлан шығырайыншы орныма. Жоқ. Кел ортаға. Бірінші, өнерпаздарға қол соғып қойыңыздар, құрметті ағайындар. Кел, Тимур ортаға кел. Тимур міне жер кел. Кел, Тимур кел. Кім? Просто негізі ат Нұрғисын еді, просто бел ауырып топ тұрып ат. Сосын мен анандай ат қой, келе ғой. Анандай ат келе ғой. Келе ғой. Так, атыңа мін. Кім? Атыңа мін. Тоқта. Тоқта, мін. Міншеш, дұрыстап. Сразу мін. 1, 2, 3. Тоқта. Атыңның аты қандай? Құлагер. Құлагердің дауысы қандай? құлагердің дауысы өзін саш. Сен ғой, ат сен саласың ғой. Құрған құлагер екенсің. Шап. Ақша не? Құлагерге қол соғамыз ба? Батыр, әндері қош. Сен ақшаға жақын адамсың ғой. Так, келіңіз аға. Аға, атыңызға мініңіз бірінші. Бісміллә деп мініңіз. Артынан қатты секірмеңіз. Ер адамның қатты секірген жаман. Так, атыңыз, тоқта, атыңыздың аты қандай? Батыр Шайыптың ай. Батыр Шайып Нұрланның дауысы қандай? Дейтін ат шабады, кеттік. Қайда, Батеш қайда? Рахмет. Батыр жұмысың жаса. Так. Анау бір адай жылқысы сияқты, құрметті ағайындар. Атыңызға мініңіз. Бісміллә деп мініңіз. Тоқта. Атыңыздың аты қандай? Сұңқар. Сұңқардың дауысы қандай? Кеттік, Сұңқар шап! Бісміллә. Шап! Рахмет. Батыр мә, орнына қой. Қай аттың шабысы ұнады? Орнына қой. Соңғы Сұңқардың шабысы ұнады ма? Қайсысы ұнады? Так, онда сәл келісе алмай жатырмыз, сәл өзгертейік. Манағы шабандоз болғандар ат болады, ат болғандар шабандоз болады. Так, келіңіз, брат кел. Сен ат боласың, кел. Әй, жем-жемеген ат құрсын. Әй, жем-жемеген ат, дымда қылмайды. Саспа. Көтер алмайды ау. Жоқ, белің ауырады деген. Көтер алмайды ау. Әй, сәл көрсін, ұмсылық көрсін. Әй, сен атсың ғой, брат, сен атсың. Нормальнасың. Ан жерді көкпарды да алу керек, ол да салмақ. Оның орнына алайсың. Оның орнына деме, кел. Қашпа. Атың кім еді? Ербол. Мін, атыңа мін. Ештеңе сұрамайым. Тек барып келсең болды. 1, 2, 3, барып кел. Мін. Бісміллә. Ла илаха илlallah. Жұма өтті ғой, қорықпа. Мін шеш, арқасы ұстағаның не? Бісміллә. Шап. Алла жары болсын. Ойбай, тоқта. Атымыз жаралы.
Atımız жаралы. Болды. Тоқта. Болды. Келіңіз аға. Сіздің. Келіңіз аға. Қоса қоймаймыз ба? Так. Шабандозыңыз бір сіз екен аға. Мініңіз атқа. Бисмилля. Поддержка қайда? Жаяу келе сал. Ой, не болып кетті. Қоса қойсыңдар ма, құрдастар? Рахмет. Өткенде больницаға жатып шыққан атымыз бар. Карантиннің кезінде. Батыр, жұмысың жаса. Так. Тона алыстау қой, камераның қасына қой. Құрметті ағайындар, аздап сұрқостау атымыз еді, құрметті ағайындар, сәл кешірім сұраймын. Батыр, қойшайшы ақшаны. Ал, өнер базар поддержка бар ма? Мін атыңа. Мін. Тоқтауға мүмкіндік жоқ. Қосаға қояқ, кеттік. Ақшан ал. Көкпарды ал. Сапалар ұқпайы. Бисмилля. Рахмет. Қызылтөбе екі құсап әренге атырай. Нұреке артың сау қойты өрі. Тойға салысқан жігіттерге бір қоса қой қолы ма? Қаламқас неғып отыр, қаламқас? Қаламқас неғып отыр, келшеш? Қарылғасы неғып отырсың, кел. Жамал! Неғып отырсың, Жамал? Давай, Жамал шықшы, Жамал шықпаса қызық болмайды. Жамал. Жамал мана отырған? Нұргүл неғып отыр, Нұргүл. Шақыршы Нұргүл. Рахмет. Ой, мына бір келіншек бір төбелеседі келіншек соп. Сәл бұлай тұрсаңдар қыздар. Молодец. Так, кімнің күйеуі 40-қа толды тағы да? Сіздікі? 38. 38, сенікі? 39-да. 39. 9. 8. 40-қа енді толады. 40-қа енді толады. Аман болсақ толады дейсің ғой. Чувас кеншек сияқты екен да? Апай, құрдастарыңыздың тойы құтты болсын. Мен айтам да әркешан, осы жігіттердің өстеп жүрген, осы сендердің жақсылықтарың деп айтам да, негізі кез келген жігіт мойындайды. Әйел жақсы болса, ол еңсесін көтеріп жүреді да бұлар. Мына төрдегі үлкен кісілер, мына кісілердің шығып тұрған осы Нұрболат балдарыңыздың құрдастарының үйіндегі жұбайлары, осы жалпы үйіміздің шамшырақтары десек болады, осы қыз-келіншектер аман болсын, әдемі болып жүрсін, тойларыңыз құтты болсын. Өмірде жалпы әйелді мықты деп бағалаймын мен. Жалпы әйел мықты дегендер бір құрмет жасап беріңдерші. Әйел мықты ғой жалпы да, әйелдер 40 жаны бар дейді. Барлығын біз мақтаймыз да. Жаңа біз сіздердің күйеулеріңіз арқан тартып атқан кезде барлықтарың үшіп, жандарың түйіп отырсыңдар да, деп барлықтарың. Жандарың бұлай түйіліп, менің күйеуім ғой мынау. Мынау меніңкі ғой деп. Давай соны бір жасап жіберейік. Не ол? Арқан қайда? Арқанды берші. Давай, төртеуін бер кел. Давай. Сен төртеуін алшы қасыңа, үшеуін. Давай, қара киімдер төртеу. Бер кел. Әйелдермен жүрсең рахатта. Давай, не кел. Әйел апа деппін ғой. Так. Ой, молодцы. Да, алдынан кішкене бір мықтыларын тұрып алды да, что қорқыту керек қой. Бірінші, анау бүйде қорқыту керек та, анау төбелеске жағында бірінші көз атады ғой да. Ят болмайды. Кешегі әжелер кейіз тартқан, дұрыс па? Не қылады келін болса? Мен там адамын ғой мен. Арқан қайда? Арқаннан басқа ойын жоқ. Ойын жоқ, арқаннан басқа. Әкел, арқанда кеш, Батырхан, қақта жаңа. Келеді. Жүрді, мұна әйелдермен жағаласып тұрды оңай емес маған.
Күйеуіңіз қайда отыр? Жоқ күйеуім. Жоқ, мына құрдастар бір-бірін аямайды, қайда ма? Жақсы болады. Жоқ, бүгін мына келіншектерге құрдастары қошемет жасап қойды, шабыт береміз қыздарға. Барлығы, рахмет, барлығы ана бұлардың. Бұлардың барлығы бір-бір үйдің анасы, барлығы бір-бір үйдің ошағын жағып, бір-бір үйдің бесігін тербеп отырған аналар. Сендер аман болыңдар, молодец. Қазір бұлай қыласыңдар, көп тартпайсыңдар, тек ана кісілерді 3 шақ сүйресіңдер болды. Мынандай қылу керек та, аналар естіп қоймас, тартқанда бірден тарту керек та, деп. Аналар деп тұра берсін. Қайда, арқан қайда? Бісміллә. Ей, жаным ай. Кәне, қочақан. Алшы балдар, әкел. Давай, мә. Кешегі әжелеріміздің киіз тартқаны, кешегі әжелеріміздің отын тас. Ой, ана келіншекті қара сен. Абайлап белің үзіліп кетпесін. Дайымыз ба? Дай. Мәдина. Давай, қыздарға, келіншектерге бір қошемет деп қояқшы, шабыт берейік. Бәрі, екі дайынал. Мына орта, мына кім? Әйел апа, мына орта. Сәл, тоқта. Сәл артқан. Дайымыз ба? 1, 2, 3. Кімнің қатындары ана бар? Ұтқан 4-еу мына кел, қалған. Ұтқан 4-еу қалсын, қалған 4-еу отырсын. Ұтқан 4-еу қалсын. Сыйлық әкел 4 қызға. 4 қызға. Үйтінім бар ғой. Молодцы.